Біліп жүрімге жазыламыз. Ассаляму алейкум. Құрметті көрермендер, өтініш біліп жүрімге жазыламыз. Я, мен сіздерге Инванда Элементс туралы көп түсіндірдім. Егер түсінбесеңіздер, біліп жүрімінде бар. Я, видеосын қарап шығыңыздар. Немесе видеоның астына тастап кетемін. Бірақ қысқан сұқа айтып кетейін. Инванда Элементсте мына 2 миллионнан аса, 50 миллионнан аса фото видеолар жүктеуі өт, соның үшін тағы да музыкалар бар, я, бұның бәрін бір төлеп, сіз тегін пайдалана аласыз, бірақ оның авторлық құқы да бар енді, бірақ оның қазір осы видеода біз танысамыз, қараңыздар, графический шаблон, звуковой эффект, музыка, шрифт, фотография, графика, расширение, шрифт, шаблон, WordPress, бәрі осы неде Инвантада бар, я, так. Так, енді авторлық құқығын көрейік. Так, сіз өзіңіз кез келген нәрсені скачать ете аласыз, бірақ ол проебана, ол фотон біреу скачать етсізде, ол нормально. То есть бәріне бірдей не көзқарас Инванда Элементсте. Сіз видео скачать етіп, біреу де скачать ете алады. Яғни ол мысалы бір видео скачать етіп, сіздікі өмір бақи болып қалмайды. Ол дейтін ондай сайттар бар, бірақ ол какой-то 15 секунд, ол $100, 200, 300, 400, $500 тұрады. Яғни бір видеоны сатып алу үшін. Так, бір проект, ол маңызды емес, бізге бұл қандай қатты мән беретін зат емес. Я, мен көп видеоларды айтқан болатынмын, сатуға болмайды. Немесе біреуге тегін беруге де болмайды. Просто так беруге. Так, өзіңіздің сайтыңызға, немесе банағыдай өзіңіздің неңізге болмайды. Салуға. Мысалы, сайт ашасыз, немесе канал ашасыз, кескен нәрсе ашасыз. Я, социальный фейсбукте группа ашасыз. Мысалы, мына шрифттерді пайдаланыңыздар, фотоны пайдаланыңыздар, видеоны пайдаланыңыздар. Тегін деуге олай болмайды. Я, так, музыканы, трансляцияларын уақытында пайдалануға болмайды дейді, соны мен дұрыс шағын түсінбедім. Гигант нелерге болмайды дейді, я, мысалы, радиоға пайдалануға музыкаларды, телевизорге, я, үшін, біздерге арналмаған, бізде телевизор, не үшін, үлкен компанияларға арналған ғой, радиоға, телевизорге музыкаларды пайдалануға болмайды. Е-мая, көтерілу керек. Так, музыкаларды болмай, ең дұрыс қой, үлкен компанияларға, бірақ мынау не керек. Оларда, так. Мынау ең күштісі сладкий ғой, е-мая. Мысалы, сіз бір айға алдыңыз, бір айға сатып алдыңыз, е, сіз оны бір айдан кейін бітіп қалғаннан кейін, фото, видеоларын бәрін скачать етіп алғанда, ол сіздікі болып қалады, ол нормально. Сондықтан уайымдамаңыздар, иә. Болды ма, ол менікі емес болып қалмай ма деген сұрақ туындаса. Мысалы, тамақ туралы, балмұздақ туралы бірдеме шығардыңыз, иә, материалдар шығардыңыз, материал жаздыңыз, шығардыңыз, не важно. Бір айға алдыңыз, бір айдан кейін бітіп қала ма, бұл сіздік болып қалады, уайымдамаңыз, өмір бақи күшті, да? Иә, видеоның астына тастап кетемін, бұл сервис күшті. Достар, лайк басып кетесіздер ма, мен қолдап кетесіздер ма, өтініш, Алла разылығы үшін мен қатты сұраймын, менде лайк жоқ, достар. Так, поиске жазамыз, простой лицензирование, лицензирование ваших ресурсов дегенде, міне, нашат, Инванда, Инванда, толық өзім, жоқ, мен өзім оқығым келеді, мен видео қарағым келмейді десеңіз, пожалуйста. Google-ге жазыңыз, Инванда, так, бірақ видеоның астына осы ресми сайтын бірден тастап кетемін. Не, главный ашлат. Мында ашлат. Так, достар, бағасын айтып кетейін, 2022 жылға, мынау бір жылға сатып алсаңыз, немесе бір айға алсаңыз, тек бір айға жарайды маған десеңіз, $33. Я, сатып алыңыздар, достар, күшті емі. Ана того не стоит, шын айтам. Қалай ол сарказммен айтып отырмын. Мысалы, 1 килограмм помидорды, 5 теңгемен алуымен бірдей бұл. Біліп жүріңбе жазыңыз, лайк басыңыз.